Машины плохие. Тут вот еще выше, там вообще дорога от ас, никак не поднимешься. Приходится в объезд объезжать. Ал будан эрге сел жүрсөң жогоруда аталган булак басына жетесиз. Онда да сол үйрөнүштү жагдай. Тамыздыктаган суу, клен кезек күткөн карыялар менен жеткиншектер. Буган шыдамы таусылгандар тагы да бир аз жогору көтөрүлүп тау беткендеги кубурдан алууга мажбур. Дал мына биз турган кокус менен үрөйгө толу орто Кеңсай жана Суусай элди мекендерин бирден бир ауыз суу менен камтамасыз этип отурган булак басы. Мында үрөй деп отурганыбыз жаз турумго жана жаз айларындагы жаңгыр суу, кар суу мол кездерде мынау тау беткейлериндеги топурак агуу мүмкүн. Бирок осындай кауп-катерге карамастан мындагы калык дал осу кубур басынан, ягъни ауыз сууну осу булак басынан алууга мажбур. Осыдан кийин тау беткейи, таза аба, орман арасы кандай керемет деуге калай батылыңыз жетсин. Шер суудун калыбы мынадай болсо, эгер дал мынау элимизге, типти алыс жакын шетелге де таанымал болгон көктөбөнүн бөктөрүндөгү аңгарлар Алматыда эмес, Түркия не башка да туризми жакшы дамыган мамлекеттерде болсочу, кандай болор эт деген ой эрксиз мазалайды. Балким туристтердин демалатын саяжайларына айналып да кетермеди, ким билсин эндиги. Ал казирге бизде ше, бизде сол байбаягасындай. Туризми даммак түгүлү ийси мурунна жетпеген бул ауылдын өзгөсүн кайдан турмуштук жагдайда оңду көтөрүлмөгөн аталган өңөрдүн салдарынан тар жол кокуска толу булак басы шөлмөккө шомуп жатыр. Ал табигый байлыктын ортосунда заманауи курулгулар эмес от коронган тамдардын каңкалары калкайып тур. Айтпакчы мына үй өткөн жылы көгүлдүр отунун тапшылыгынан от коронупту. Туурасы газ баллонунун салдарынан тилсиз жаудун курбаны болгон. Аброй болгондо өрт айналаны жасыл желекти шартмапты. Буга да шүкүр дейбиз. Олай болганда Эле Алатауындагы Алапат өрт мында да орун ала алмайт, ким билсин. Газ мына бизде Конечныйга дейин гана газ негизинде. Мына жактагы элдин баары газ баллон тасып, сонун менен пайдаланат. Кыстыгыны вообще кыйында бул. Машинасы барлар жарайт, машина менен акелер. А машинасы жоктор мына жерде жол деген вообще калия болуп кетет да, оң тасып ишүү деген маскара. Сондай ак жыгылганга жодурук дегендей көшө бою түнү менен ай сәулесин мисе тутуп чыгатын көрүнөдү. Мынау эскирген шырактар жанбай калган бүгүндө. Себеби мындагы ток бирде бар, бирде жок. Онун өзү әлсиз. Салдарынан турмуштук электр техникалар күйүп кетет дейди тургундар. Биз пенсионердин несин даже бизге уступка болу керек кой, ондай жок болуп турбу жерде. 26-28 киловатта сундук кой. Ондай участок. Сиз аны калай төлөп жатасыз? Төлөп отурмайм. Калай төлөмөйм. Төлөйм, жагасы төлөө керек. Жок, например, менде бир ак холодильник бар. Бир холодильник, бир телевизор. И жаңағы екі лампочкам ғана бар. Болды, басқа менде ештеңе жоқ. Мен даже компьютер қосамаймыз біз. Біз өткен ғасырда қалып кеткенбіз негізінде. Например, оларды қосқаннан қорқасыздар ғой. Оларды қосқан кезде күйіп кетеді. Бір компьютеріміз күйіп кеткен. Енді қазір ноутбукпен қолданып отырық, енді ол свет бар кезде ғана не қылып. Ишкандай балаларга жагдай жок да. Алматы телеарнасынын түшүрүлүм тобу кетти дегенде көрүшү ауылдун тургундары да өз уәждерин айтты бул ретте. Кеңсай аулу менен эргелеш жаткан Суусай элди мекенинин жагдайы типти мүшкүл бүгүндө. Әсіресе олар балалар өмүрүнөн урпак келечегине катты алаңдайды. Небары 113 түтүн бар аумакта билим саласы һәм сапасы сын көтөрмөйтүн көрүнөдү. Жүйөдөн саны бар сапасы жок мектеп мугалимдерин жазгырып отур аталмыш ауылдун ата-аналары. Бетимизди жөндеди, каласа косат, каласа коспайт. Мектеп 11-чи класс, 6-чы класс балаларды любой баланы алсаң сана жок, окуу билмейтер. Тек гана не бар? Сана, сан. Мектеп бар деген. Мектептин аты бар, заты жок дейсиз го? Да, аты бар, заты жок. Окугандар 50 бала, не дейт? Мугалимден балалардан мугалим көп. Баары ити де мугалим, бити де мугалим, кешеги уборщицалар баары мугалим. Бала окуп атырмы, окуп жаткан жок па? Баары бир. Ерекше атап өтөр жайт биздин түшүрүлүм топ аталган элди мекенге ат басын бурган. Анығы накты жагдайды көзбөн көрүп көңүлгө тийип кайтпак болганды. Алайда тар жол тайгагы өткөлдүн салдарынан жете алмадык диттеген жерге. Тилге тийек этип отурган Кеңсай 2 шагын ауданынан жогору көтөрүлүү типти мүмкүн болмады. Тек урпак үчүн уайымдаган ата-аналар пикир менен гана шектелдик бул ретте. Бир апта жүрмүз. Мектепке калага ауыстырууга. Ауылдан калага $500. Катнастын дал осындай колайсыздыгынын салдарынан суусайлыктар да жеткинчектерди каладагы кез келген билим ошоктарынан окутууга мүмкүндүк ала алмай отур. Типти кала мектептерине билим сапалары жете бермейтиндиктен кабылдоо сынагынан өтпөй калатындыгын айтып шырылдайды. Тест өтөт бала, бала тест өтө алмай жатыр. Тестке кабылдамай жатыр. Сол үчүн өтпөй жатыр бала. Кайда барабыз? Бир класста 3 бала окуйт.
Sana. Sana yok. Bilim. Yani kayda aparatınız bilimi cihazınız mı ne? Fena bir bir hafta oldu bağlarımın çolak ülkemiz. Ha, olacakta yol meselesi var mı? Yol degen yok. Yolda özümüz deyimiz. Osınav kıyınşılıkları az bolğanda jedel jardem, kokus tazalaush teknikasında әлеуметтік көліктерде мұнда келе бермейді. Анығы мүлдем келмейді. Ол машинамен өзі сол келсе екен, сол жолды жасайтын адамдар. Өз көзімен көрсе. Жаяу түсу невозможно, не только машина. А онда жаңағы жедел жәрдем қызметтері қалай келеді сіздерге? Вообще олар көргенде жоқпыз ғой олардың. Мына жерге 60-шы маршруттың қуысынан күтсе күтті, күтпесе олар күтеді, кетіп қалады дейді. Пока құдайдан бетінермен қылсын, ауру не жоқ бізде. Организацияға разные обращались. Біз ұйымдастырушылармен сөйлестік. Олар жолды 2016-2018 жылдары жасап береміз деп отыр. Қазір ақша жоқ. Қаржы бөлінбеген дейді. Біз сонда қысы жазы осылай салпақтап жаяу жүріп өтпекпіз бе? Бұл не деген сұмдық? Тым құрғанда автобус қатынаса жақсы болар еді. Бүгінгі таңда сол жол тапшылығымен қатар қоғамдық көліктің жоқтығы батып отыр. Анау төменге барып отырамыз автобусқа. Жарайды, ештеңе етпес біздерді. Қарттар мен балаларды ойласаңызшы. Әсіресе қыстың күні өте обал бұларға. Жол жоқтың кесірінен әлеуметтік жағдай мүлдем жоқ. Мысалға қоқыс тазалайтын машина атаулы көрген емеспін. Қарттық пен жастық қатар жүрген бұл ауылды жұмыссыздық әбден тұралатқан, құжаттары да жасалмаған, мемлекеттік билік өкілдері мен еліміз ұстанған саясатта жете бермейді. Бұл жақтың халқы өте көнбіс, ешкім еш нәрсе айта алмайды, қорқады бәрі. Өзіміздің жағдайымыз өзіміз істейміз, жұмыс жоқ. Ауылға барса гороскоп прописка. Не, ана пол жуғанға да гороскоп прописка сұрайды. Оны қайдан біз алды прописка? Мына балалар қайда сам, садик деген жоқ. Мектеп деген білмейсің. Сол жүргеніміз өміріміз түсіргеніміз. Әкімшілік жұмыс істей ме бұл жерде? Әкімді сол сайлау кезінде керек, сайлау кезінде керек жоқ, басқа жоқ деп кезде жоқ қолар. Әкім көрген емес сіздер? Көрген емеспіз. Келсе сол өз жағдайында ғана қол теру келгенде. Қалғаны әкім деген нәрсені естімейміз де. Енді білмеймін енді қалай. Арғарта енді гүлдететін шығар үкіметіміз енді мынандай осы сөздерімізді естісе, нетсе, тек қатты гүлдет. Естер құлақ болса дейсіз. Иә, естер құлақ болса, кішкене жөндеп берсе біздің енді деп отырмыз. Бұл мәселені аудандық атқамінерлерге жеткізгенімізде тұшымды жауап ала алмадық ауыздарынан. Сол мәселесіне келетін болсақ, Балтабаевский және Микоян көшесі қиылысында бізде насосный станциясы бар қазіргі кезде. Осы насосный станциядан Кенсайға дейін біз өзі жалпы келесі жылға құбыр соғу жобасы дайындалып отыр. Келесі жылда бұл мәселе шешіледі деп ойлаймын. Ал су мәселесі келесі жылы шешіледі. Ал жол мәселесі қарастырылған тек қана Алматы қаласының шекарасы бойынша, шекарасына дейін. Шоқай көшесі бойынша. Бұл Шоқай көшесінің жоғарғы жерде Алматы қаласы. Жоқ, Шоқай көшесінің жоғарғы жерлері, олар ол жерде тек қана бағбандық серіктестіктер орналасқан. Бағбандық серіктестіктердің барлық сұрақтары, мәселелер жолға қатысты, суға қатысты, жарыққа қатысты барлық мәселелері жалпы жиналыста шешіледі. Өйткені олардың өздерінің жарғылары бар, жарғыларға байланысты барлық сұрақтарды олар жиналып бірге бағбандық серіктестіктің төрағасының төрағалығымен барлық сұрақтар шешіледі. Демек, біз атап отырған Кенсай 2-ге аудандық әкімшілік жол мәселесіне жауап бере алмайды ғой. Жол мәселесіне жауап бере алғанда, бұл тек қана Алматы қаласының жолдар басқармасының құзыретінде екені айтылған. Осылайша тұжырымды шешім ести алмадық. Тек су мәселесін қарастырамыз, келесі жылдығымен ғана шектелді. Ал қалған газ, жол, мектеп, жарық сынды жағдайлардан жалтарды. Өйткені бұл аумақ жекеменшік бақ санатында екен. Демек, тұрғындар өздері кірісулері керек аталған проблемаларға. Болмаса аудандық биліктен қайыр жоқ жақын арада. Мамандардың сағызша созғандағы тоқетері осы. Бұл біздің де түйгеніміз. Бағдарлама соңында қала тұрғындарын мазалаған қандай да бір өзекті мәселелер төңірегінде сіздерге атсалса алатындықтарыңызды құлақ қағыс еткіміз келеді. Мәселен, аула тазалығы, тұрғын үй проблемалары, газ, су, тағы басқа өзекті түйткілдер болса, бізбен бірге болыңыздар. Экранда көрсетілген байланыс телефондарға хабарласып, ой ортақтаса аласыздар.